қазіргі мұғалім ол жанашыл болу керек, біріншіден. Екіншіден, оқушылармен тіл қарым-қатынаста жақсы болу керек. Сосын әрбір баланың, мысалы, индивид қой, әрбір баланың көңілін табу, яғни сабақта күйсіз келсе, сабақ оның көңіл күйін көтеру, жағдайын сұрау, мысалы, және де білмеген нәрсені үйрету. Кейбір балалар болады, мысалы, қызықсыз болып қалады, мысалы, пән. Оларды қызықтырмайды, мысалы. Бірақ сол пәнді қызықтыру, яғни қызықтырып оқыту. Әр дайымда ол ізденісте болу керек мұғалім. 2018 жылы менің оқушыларым Алажар Диляра және Алажар Арилан, олар тұтыным жасады. Ол тұтынымда жаңағы бірігіп жасаған кезде Павлодар облысының киелі жерлері атты менде бағдарлама бар. Соған орай олар ағай, осындай тұтыным жасаса қалай қарайсыз? Бізге жалпы Павлодар облысындағы киелі жерлерді біз тек қана өзіміз біліп қоймай, шетелден келген туристерге көрсету керекпіз. Әрине, сіздерді қолдаймын. Содан бастап біз жұмыс жасадық. Қазіргі да тұтыным өте жақсы жұмыс жасайды. Өзінің болашағынан үміт күтіретін ұлағат ұстаз болатынын сан рет дәлелдеп жүр. Өзінің авторлық бағдарламасымен республика көлемінде бірінші орын алып келді. Жуырда ғана жыл мұғаліміне қатысып қалалықтан бірінші орын алса, облыстан екінші орын алды. Осындай талай сайыстарға түскенде үнемі ол кісі жүлделі бірінші орындармен, екінші орындармен келеді. Сабақ өткізген кезде әр оқушыға мән беріп, басқа мұғалімдерден ерекшеленеді.